Ассаламу алейкум, хабар арнасында бүгіннің басты жаңалықтарын қорытындылаймыз. Армысыздар, құрметті көрермен, сіздермен алдағы 30 минутта әріптесім Жігер Сәрсен. Және Динара Кунафина. Алда көретіндеріңіз. Бейбіт келісім болмады. Украина Ресей текетіресі әскери қимылдарға ұласты. Теңге депозиттерінің иелеріне 10% өтемақы беріледі. Оның талаптары қандай, айтып береміз. Кінәлілер жауапкершіліктен құтылмайды. Сенат төрағасы азаматтарды азаптауға қатысқандардың барлығы заң алдында жауап беретінін айтты. Ресми ақпарат. Мемлекет басшысы Мысыр президенті Абдель Фаттах Ас-Сисимен телефон арқылы сөйлесті. Жоғары деңгейдегі бұл әңгімеге Мысыр тарапы бастамашы болды. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақ-Мысыр қатынасының тамыры терең болғанмен дипломатиялық қатынастардың орнағанына биыл 30 жыл ғана толғанын атап өтті. Осы уақытта біраз шаруа тындырылды дегенмен елдер арасындағы әріптестік әлеует әлі де толық пайдаланылмай отыр. Сұхбат соңында мемлекет басшысы Мысыр президентін Қазақстанға өзіне қолайлы мерзімде сапармен келуге шақырды. Сонымен қатар мемлекет басшысы Қазақстанға жұмыс сапарымен келген Түркияның сыртқы істер министрі Мевлют Чавушоғлымен онлайн кездесу өткізді. Тараптар қазақ-түрік байланысының қазіргі ахуалын талқылады. Бұған дейін Қасым Жомарт Тоқаев Реджеп Тайып Ердоғанды осы жылы Қазақстанға сапарлап келуге шақырған болатын. Қазір сапар мерзімі пысықталып жатыр. Ал келесі аптада елордада Қазақстан мен Түркияның сауда-экономикалық ынтымақтастық жөніндегі мемлекетаралық комиссиясының 12-ші отырысы өтеді. Тараптар бұл шара өзара тиімді серіктестікті одан әрі дамытуға ықпал ететініне сенімді. Осы ретте Қасым Жомарт Тоқаев түрік компаниялары қатысатын бірлескен жобаларға Қазақстан үкіметі тарапынан қолдау көрсетілетінін айтты. Мевлют Чавушоғлу өз кезегінде қаңтар оқиғасына қатысты көңіл айтып, Қасым Жомарт Тоқаевқа Реджеп Тайып Ердоғанның сәлемін жеткізді. Халықаралық аренадағы соңғы оқиғаларға байланысты экономиканы дамытудағы дағдарысқа қарсы жоспардың негізгі қырлары таныстырылды. Бүгін премьер-министр Әлихан Смайылов мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болып, еліміздің қазіргі әлеуметтік-экономикалық ахуалы жөнінде және Украинадағы оқиғаның кері әсерін төмендету үшін ұлттық банкпен бірлесіп қабылдаған шаралар туралы баяндады. Президентке қаңтар оқиғасы салдарынан зардап шеккен шағын және орта бизнес субъектілерінің шығынын өтеуге және қираған мемлекеттік нысан қайта қалпына келтіруге қатысты жұмыстар жайында мәлімет берілді. Әлихан Смайылов кәсіпорындарға апаратын темір жолдарға ие табиғи монополияр нысандарын белгіленген тарифті төмендету, өңдеу өнеркәсіп мен агро өнеркәсіп кешені дамыту жөнінде айтты. Қасым Жомарт Тоқаевқа ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілері субсидиялау жүйесін және кедендік әкімшілендіру ісін жетілдіру мәселелері туралы мәлімет берілді. Сонымен қатар премьер-министр Маңғыстау облысын дамытудың кешенді жоспарының жүзеге асырылуы және 2022 жылға арналған республикалық бюджетті нақтылауға дайындық жұмыстар жөнінде есеп берді. Енді жаһан жұртын бірнеше күннен бері назар аударып отырған тақырыпқа келсек. Бүгін Ресей президенті Владимир Путин Донбасста әскери операция басталғанын жариялады. Ресей басшысы бұл мәлімдемесін мемлекеттік телеарналар арқылы жасады. Ал Украина президенті Владимир Зеленский елінің соғысты қаламайтынын, бірақ қорғануға дайын екенін жеткізді. Ол сондай-ақ Ресеймен дипломатиялық байланыс үзілгенін мәлімдеді. Елде әскери жағдай жарияланған, әуе кеңістігі жабық. Ақпарат құралдары Киев пен Харков қалаларында кейбір тұрғындар бомбадан қорғану үшін метроға жиналып жатқанын хабарлауда. Ресей тарапы болса, Украинаның әскери инфрақұрылымын ғана нысанаға алғанын айтады. Ресей президенті Владимир Путиннің мәлімдемесін жергілікті телеарналар Мәскеу уақытымен таңғы сағат 5-те көрсетті. Кремль басшысының сөзінше өзін-өзі жариялаған Донецк және Луганск халық республикаларының жетекшілері Мәскеуден көмек сұраған. Мен арнайы әскери операция бастау туралы шешім қабылдадым. Оның мақсаты 8 жыл бойы Киев режимі қорлық көрсетіп, геноцид жасап келген адамдарды қорғау. Бұл үшін біз Украинаны демилитаризация мен денацификация жасауға, оған қоса бейбіт тұрғындарға, соның ішінде Ресей Федерациясы азаматтарына да қарсы көптеген қанды қылмыс жасағандарды сотқа тартуға тырысамыз. Украина қауіпсіздік мақсатында өз әуе кеңістігін жапты. 30 күнге төтенше жағдай енгізді. Бірер сағаттан соң Украина президенті Владимир Зеленский ел аумағында әскери жағдай жариялады.
Зеленский халыққа үндеу жолдап, тұрғындарды үрюге бой алдырмай, сабыр сақтауға шақырды. Россия здесь нанесла удары по нашей рисковой инфраструктуре. Ресей біздің әскери инфрақұрылымымызға, шекарамызға соққы берді. Жарылыстардың үні Украинаның көптеген қаласында естілді. Елдің барлық аумағында әскери жағдай енгіземіз. Сіздерден сабырлық қажет. Мүмкін болса үйде болыңыздар. Біз жұмыс істеп жатырмыз. Біз бәріне дайынбыз және бәрін жеңеміз. Ресей қорғаныс министрлігі Украинаның әскери нысандарын ғана атып жатқанын айтады. Ал әлеуметтік желілерде мынадай бейне жазбалар тарай бастады. Ақпарат құралдары Украинаның Киев, Одесса, Харьков және өзгеде қалаларында жарылыстардың жаңғырығы естіліп жатқанын хабарлады. Бұл ел астанасы Киев. Жергілікті тұрғындар қаладан кетуге бел буып жолға шыққан. Сөйтіп көшелер мен жанармай бекеттерінің маңында ұзын сонар кептеліс орнаған. Информационные службы наши. То есть общественность была сразу проинформирована, что это, где это. Ақпарат құралдары жарыса жазып жатыр. Интернет өшкен жоқ. Халық шұғыл шешім қабылдай бастады. Көбі заттарын жинап көліктеріне отырып жолға шықты. Жолдардағы қозғалыс жиілеп кетті. Халықтың реакциясы орында. Көбінде балалары мен қарт ата-аналары бар. Жанармай құю бекеттерінде газ, бензин, дизель құю үшін кезек көбейді. Әзірге барлығы штатты режимде жұмыс істеп тұр. Путин Украинаны басып алу жоспарының жоқ екенін мәлімдеді. Зеленский Украинаға соғыс қажет емес, бірақ қорғануға әзірміз дейді. Бүгін Нью-Йоркте осы жағдайға байланысты Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысы өтті. Бұл апта басынан бергі екінші жиын. Ұйымның бас хатшысы Ресей президентін шабуылды тоқтатып, бейбітшілікке мүмкіндік беруге үндеді. Бұл мен Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы болып тағайындалғалы бері болған ең қиын кезең. Президент Путин, адамзат үшін әскерді алып кетіңіз. Адамзат үшін Еуропада осы ғасырдағы ең ауыр соғыстың басталуына жол бермеңіз. Қауіпсіздік кеңес Украинадағы жағдайға байланысты қарар қабылдамақ. АқШ президенті Джо Байден болса, жұмада үлкен жетілік басшыларымен кездесу өткізетінін және Ресейге қарсы қатаң санкциялар енгізілетінін мәлімдеді. Ал Еуроодақ лидерлері бүгін Брюссельде бас қосып, Ресейге қатысты келесі қадамдарды талқылайды. Берер Жақан, Дулат Ентебеков, қорытынды жаңалықтар. Украина мен шекаралас Ресейдің бірнеше облысында азаматтық ұшақтардың қатынауына тыйым салынды. Астрахан, Волгоград, Воронеж, Белгород, Орел және Брянск облыстарындағы 12 әуежай ұшақтарды қабылдамай жатыр. Дондағы Ростов қаласынан Ресейдегі меншікті тілшіміз Дана Нұржан баяндайды. Владимир Путин бүгін таңғы сағат 5-те Донбасты әскери операция басталғанын жариялағаннан кейін, бірден Украинаның бірқатар қалаларында, соның ішінде Харьков пен Киевте жарылыстар туралы хабарлана бастады. Ресей қорғаныс министрлігі Украинаның әскери инфрақұрылым нысандарына соққы бергені туралы хабарлады. Киев, Харьков және Одесса аймағындағы аэродромдар мен командалық пункттерге шабуыл жасалды. Әскери ведомство Украинаның әуе шабуылына қарсы қорғаны жүйелері мен әуе базаларының инфрақұрылымын жойғанын жариялады. Өз кезегінде Украина билігі Киев, Хмельницкий, Днепропетровск, Винница облыстарындағы әскери бөлімдер мен қоймаларына шабуыл жасалды деп хабарлады. Өз кезегінде Ресей билігі де Ресей территориясын атқылағанын айтты. ФСБ Курск облысындағы шекара бекетін атқылағанын туралы мәлімдеді. Белгород облысында 6 снаряд құлағаны тіркелді. Әскери операция басталғаннан бері кеме қатынасы мен әуе қозғалысы тоқтатылды. Азов теңізіндегі кеме қатынасы уақытша тоқтатылды. Ресейдің Украина шекарасына жақын әуе кеңістігі азаматтық ұшақтар үшін жабылды. Әзірше шектеу 2 наурызға дейін деген ақпарат бар. Краснодар, Астрахань, Волгоград, Воронеж, Белгород, Орел және Брянск облыстарының әуе кеңістігінде азаматтық ұшақтардың ұшуына тыйым салынды. Аталған аймақтардағы 12 әуежай рейстерді қабылдамайды. Ресейдің Украина мен шекаралас бірнеше аймағында, соның ішінде Белгород облысы мен Қырым жақта мектептерде оқу процесі уақытша тоқтатылған. Ресейліктерді рубльдің күрт құлдырауы алаңдатып отыр. Ұлттық валюта бағамы 1 доллар үшін 90 рубльге дейін жетті. Мәскеу биржасы мен РТС индекстері 45%-ға құлдырағаннан кейін орталық банк биржа нарығындағы сауданы тоқтатты. Дананжан Шахзот Гамиров Ресейден қорытынды жаңалықтар үшін. Ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы шеңберінде Қазақстан өз әскерін Ресей мен Украина арасындағы шиеленісті реттеуге жібермейді. Себебі қақтығыс алаңы ұйымға мүше елдердің аумағына кірмейді. Ұйымның жарғысына сәйкес бітімгерлік күштер мен әскерлер тек мүше елдердің аумағында ғана әрекет етеді. Сенаттың жалпы отырысынан кейін тілшілер сауалына жауап берген палата төрағасы осылай деп мәлімдеді. Дегенмен Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, Қазақстан ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы елдерінен тыс жерлерге біздің бітімгерлерді Біріккен ұлттар ұйымының мандатына сай жібере алады. Егер де өзіміздің шешіміміз болса, өзіміздің мүддемізге сәйкес келсе, біз өзіміздің
әскери контингентімізді сол бейбіт келіссөздерді қамтамасыз ету үшін жіберуге мүмкіндігіміз бар, бірақ бұның барлығы Біріккен ұлттар ұйымының аясында және Біріккен ұлттар ұйымының мандатының аясында жүзеге асырылу керек. Украина бүгінен бастап қазақстандықтардың әуе компанияларының екі ел арасында қатынауын уақытша тоқтатты. Осы елдегі әскери қақтығысқа байланысты Днепр, Львов, Симферополь, Одесса және Киев және тағы да басқа аймақтарға әр аймақтардың үстімен ұшып өтуге рұқсат жоқ. Бұл туралы еліміздің авиациялық әкімшілігі жолаушылар тасымалдау департаментінің директоры мәлімдеді. Нұржан Малаевтың сөзінше 22 ақпанға дейін Air Astana компаниясы Алматы-Киев және Нұр-Сұлтан-Киев бағыты бойынша жолаушыларды тасымалдайды. Кеше ғана жаңа кесте бекітіліп, аталған компанияның бағыты Алматы, Атырау, Киев болып өзгерді. Алайда бүгіннен бастап 7 наурызға дейін әуе қатынасы толық тоқтатылды. Алдын ала билет алып қойған азаматтар билеттерін кері қайтаруға немесе ауыстыруға құқы бар. Жолаушылар өз рейстерінен қалғаннан кейін Air Astana әуе компаниясы осы билеттердің құнын немесе осы билеттерді ауыстыруға мүмкіншілігін беріп жатыр. Бірақ осы рейс билетті 22 ақпаннан 7 наурызға дейін осы билеттерді ғана ауыстырады. Әрине, осы ретте Украинада Қазақстан азаматтары үшін де алаңдаймыз. Бүгінде Украинада 1600-ден астам қазақстандық азамат бар. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Ол азаматтар елшілік қызметкерлері мен олардың отбасы мүшелері, студенттер және бизнес өкілдері. Қазақстан азаматтары негізінен Киев қаласы, Одесса, Харьков және Львов облыстарында тұрады. Қазір Киевтегі елшілік отандастарымызды эвакуациялау бойынша жұмыстарды бастады. Байланыс үшін экранда көрсетілген жедел желі телефондары іске қосылды. Таңертеңнен бастап, елшілікке көптеген біздің азаматтарымыз хабарласып жатыр. Бізде бірнеше жоспар бар. Бір жоспардың мақсаты азаматтарымызды қауіпсіз жерге жинап, сол жерден эвакуация жасау. Біздің азаматтарымыздан бірнеше шағымдар келіп түсіп жатыр. Жедел желінің телефондары жұмыс істемейді деп, ол ондай емес. Телефондар істеп тұр. Сабырлық сақтап, сол телефонға звондап, хабарласып, өздерін қай жерде екендерін, аты жөндерін, қанша адам екен, және эвакуацияға дайын ба, дайын емес екендерін хабарлауды сұраймыз. Бүгін Ресей басшысы Владимир Путин. Ресей ТМД төңірегіндегі елдердің егемендігін құрметтейді. Бұған Қазақстан дәлел бола алады деді. Бұл сөздің астарында не жатқаны белгісіз. Біз зіргедегі көршіміздің нені меңзегендігін сарапшылардан сұрап білген болатынбыз. Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты басшысының орынбасары Санат Пушкінбаевтың айтуынша, бұл мәлімдемеден жасырын бір ой іздеудің қажеті жоқ. Оның үстіне әрбір елдің сыртқы саясатын президент пен өзге де ресми органдар айқындайды. Бұл жерде Қазақстан мен Ресей арасындағы территориялық келіспеушілік туралы айтылды деп есептемеймін. Кез келген тұлға қандай сөз айтса да елдің сыртқы саясатын президент пен сыртқы істер министрлігі құратындығын ұмытпау қажет. Ал Ресей мен Қазақстан арасында тиісті құжаттарға қол қойылып, парламенттермен ратификацияланған, яғни олар халықаралық маңызға ие. Бұл жерде тек достық, одақтас ретінде қарау керек. 30 жыл ішінде екі ел бұл бағытта қыруар жұмыс атқарды. Осы соңғы жағдайға байланысты әлемдік нарықта мұнай бағасы да бірден 3%-ға қымбаттады. Осылайша Brent маркалы қара алтын құны барреліне 100 доллардан асты. Мұндай баға 2014 жылдың қыркүйегінен бері алғаш рет тіркеліп отыр. Қор нарығында түсті металдардың да қымбаттағаны байқалады. Алтынның бағасы 2%-ға дейін өсіп, унциясы 1938 долларды құрады. Төл ақшамызға шаққанда алтынның 1 грамы 31 мың теңгеден асады. Алтынның бұлайша шарықтауы былтыр қаңтар айынан бері алғаш рет болып отыр. Ал Ресей валютасы керісінше құлдырау үстінде, бұл өз кезегінде теңгенің құнсыздануына әсер етті. Ақша айырбастау орталықтары 1 ақш долларын 450 теңгеден бастап 471 теңге аралығында саудалап жатыр. Кейбірі тіпті айырбастау операцияларын тоқтатқан. Доллардан қиыншылық тумасын деп кеше ғана мысалы 33 миллион доллар аударса, бүгін 104 миллион қосымша интервенция үшін халық ұлттық банк соншама ақшаны шығарып отыр интервенцияға. Енді соның бәрі қалыптастыруға ықпал етеді. Қазіргі жағдайдың өзіне қарап, әрине бір жақты пікір айтудың өзі оңай емес. Ешкімде оны дәл бағалай алмайды. Бағалай алмайтын себебі біз жағдайды толық түсініп тұрған жоқпыз.
Бүгін банктегі депозиттерін теңгемен ұстайтын азаматтарға бюджет есебінен 10% өтем ақы төленетін мәлімдеді. Ұлттық банк мүшелерінің қатысуымен үкіметте өткен жиында осындай шешім қабылданды. Бір реттік бағдарлама кепілдік беру жүйесіне кіретін екінші деңгейлі қаржы ұйымдар мен отбасы банкіндегі депозиттерді қамтиды. Өтем ақы депозитте 23 ақпан күні кешке дейін салынған ақшаға ғана есептеледі. Алайда жинақ сомасы 20 миллион теңгеден аспау керек, сыйақыдан жеке табыс салығы ұсталмайды. Алайда депозиттегі жинағын шешіп алатындарға өтемақы берілмейді. Ал мерзімі аяқталған депозиттердің мерзімін ұзартуға тура келеді. Қазақстан мен Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасындағы тауар айналымы былтыр 26 миллиард ақш долларынан асқан. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 28%-ке көп. Бүгін Елордада Еуразиялық үкіметаралық кеңестің отырысы өтті. Әлихан Смайлов пен Михаил Мясникович 2025 жылға дейін экономикалық интеграцияны дамытудың тетіктерін талқылады. Сондай-ақ сауда және техникалық реттеудің бірыңғай базасын жетілдіру жөнінде әңгіме өрбіді. Айта кетейік, былтыр Қазақстан ұйымға мүше мемлекеттерге экспорт көлемін 7,6 миллиард долларға жеткізген. Сәйкесінше импорт 18,4 миллиард ақш долларын құрады. Біздің алдымызда түрлі салалардағы, бірінші кезекте өнеркәсіптегі кооперация кәсіпорындарымен бірлесіп, интеграциялық жобаларды іске асыру бойынша үлкен жұмыс күтіп тұр. Өткен жылы Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақтың жарғылық органдарында төрағалық етуші тарап болды. Мемлекет басшымыз Қасым-Жомарт Тоқаев өткен жылдың басында біздің ұйымға төрағалық етуіміздің басым бағыттарын белгіледі. Президенттің үндеуінде көрсетілген осы бағыттар бірлескен күш-жігеріміздің арқасында сол кезеңінде табысты іске асырылды деп сеніммен айтуға болады. Жаңалықтарымыз жалғастырайық. Алматылық кәсіпкер Қанат Жалғасов қаңтар оқиғасы кезінде мародерлерді еш тоқтата алмадым дейді. Тонаушылардың үстінен түсіп, райынан қайтармақшы болған. Бірақ кәсіпкердің көпке күші жетпеген, сөзі де өтпеген. Амалы таусылған ол қарақшылардың қолынан аман қалған мүліктерін жинап алыпты. Тақырыпты тілшіміз Аршын Кемелжан толып тұрады. Әлеуметтік желіде тарағамына видеоны түсіргенде, кішігірім сауда орының иесі де Қанат Жалғасов 5-ші қаңтардың түнінде тонаушылардың үстінен түсіп, оларды тоқтатпақ болғандағы әрекеті. Орайлы сәтті ұтымды пайдаланғысы келгендер кәсіпкердің сөзіне құлақ аспапты. Осылайша 10 жыл бұрын 5 миллион теңге несие алып бастаған кәсібі біртінде бытшыт болады. Адамдар өте көп болды. Сонымен қарасам, магазин тоналып отыр дүкен. Ашуға беріліп, шыдай алмадым мен, шынын айтқанда. Көріп айқайға басын. Видеоға түсіріп. Түнде мен келген кезде ойладым, әскер кеп кіреді, бәрі тыншылатын жер деп сразу кетіп қалдым мен сол кезде. Видеоға түсірген екен. Бірақ уже таңертең келгенде уже тонап жатты ғой. Может, қайтасыңдар жігіттер? А? Хозяин кетіп тұр, не жердеймін, хозяин. Мен хозяинмін. Может, кететін шығарсыңдар? Көруге болмайды. Көрмей ақ қой, несін көресің енді? Қанат Жалғасов сауда орнының 4 шаршы метр бұрышын жалға алып, сағат, көзілдірік, әмиян сынды заттар сатады. Сауда саттықпен отбасын асырап отырған азаматтың шығыны өтеліп, кәсібі бірте-бірте қалыпқа түсіп келеді. 45-50 мың теңге жобасын тұрады, менде сағаттар болатын. И кожадан 20 мыңға баратын. И көзәйнектер 8,5-9 мың теңге қымбаттары. Не үшін ұрлап жатсын деп айтқанда, сонда бір қыз жауап берді, заработка деп. Мен оны түсіндім, осы уақытқа шейін менде жағдайым жоқ, сол үшін ұрлап атам деген сияқты қабылдадым да. Заттарының 1/4 бөлігі ғана қалыпты. Қанат Жалғасов оларды 6-шы қаңтар күні үйіне алып кеткенін айтады. Шығын көлемі 6 миллион теңгеге жуық дейді. Аршын Кемелжан, Валентин Лобанов, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан. Осы қаңтар оқиғасы кезінде халыққа қалтқысыз қызмет еткендердің бірі дәрігерлер. Алматыдағы нөмірі 12-ші орталық клиникалық ауруханасындағы ақ халаттылар 6 күн бойы үй көрмей жұмыс істеген. Дәл сол күндері ауруханаға түрлі жарақатпен түскен 200-ге жуық адамға көмек көрсеткен медицина мамандары өткенді қорқынышпен еске алады. Олармен тілдесіп қайтқан тілшіміз Жандос Айтпайұлы айтып берсін. Алматыдағы нөмірі 12-ші клиникалық ауруханасында 21 жыл бойы табан аудармай жұмыс істеп келе жатқан Ерболат Әділбеков қаңтар оқиғасы ешқашан естен шықпайды деп отыр. Дәл осы ауруханада жай күндері 15-20 адамға операция жасалса, 5-ші қаңтар күні 149 адамға операция жасалған. Тәжірибелі анестезиолог мұндай жағдай аурухана тарихында бұрын-соңды болмағанын айтады. Оның барлығы өте ауыр жағдайда түсті. Өйткені оқ жарамен түсті көпшілігі, пышақ жарамен, ашық жаралармен, жарылыстан кейін күйген өте ауыр жағдайда түсті. Осындағы әріптестерге бәріне рахмет, осылай бір ұжым болып,
барауыздан барлық жұмыстарды қолдан келгенше бәріне қол көмектесіп. Осындай қиын кезеңде ауызбіршілік танытқан қызметкерлерге аурухана басшыларының айтар алғысы зор. Тек қана дәрігерлер емес, жарақат алушыларға алғашқы көмек көрсеткен медбикелердің де еңбегі ерен. Олар науқастарды сабырға шақырып, психологиялық жағынан қолдауға тырысқан. Қорқыныш үрей болды. Әрине, біз енді осы мамандықты таңдағандықтан, ондай біз тастап кетіп қалсақ, өте ұят деп ойлаймын біздің еліміз үшін. Сол үшін біз ешқайда кетпей, әрине қорқысақ та, мысалы бала шағалар бар адамдар да үйлерін тастап та кетті. Соған қарамастан біз ант бере отырып, міндетімізді орындадық деп ойлаймын. Қаңтардың ызғарлы күндері анттарын адалдық танытқан дәрігерлерге жұрттың да айтар алғысы шексіз. Жандос Айтбайұлы, Радик Жақыпов, қорытынды жаңалықтар Алматыдан. Алматыда жұмыс сапармен жүрген мәжіліс депутаттары зардап шеккен кәсіпкерлермен кездесті. Қаңтар айындағы тәртіпсіздік кезінде көптеген кәсіпкерлік нысан қиратылған еді. Мәселен, Райымбек Батыр даңғылындағы мына техникалық жөндеу орталығы мен жанармай бекеті тоналып, 9 көлік өртенген. Оқиғадан кейін кәсіпкер Владимир Васильев қала әкімдігі мен полицияға хабарласқан. Өтемақы алу үшін арнайы сот сараптамасын тағайындауды сұраған. Кәсіпкердің айтуынша, зардап көлемі 100 миллион теңгеден асады. Бұған қоса техникалық жөндеу орталығының аумағынан сауда орындарын жалға алып кәсіби істеушілер де болған. Олардың жағдайымен танысқан депутаттар жергілікті әкімдіктен тиісті көмек көрсетілетіндігін айтып өтті. Қазіргі күні нақты мүлкі өртенген субарендада отырған кәсіпкерлердің товарны материалдық ценностерін төлеу туралы шешім қабылданыпты комиссияда. Оларға ақырындап ақша түсе бастайды, олар бизнесін бастауға мүмкіндік алады. Бірақ енді мына ғимараттардың барлығының ішіндегі конструкциялары бәрі өртенгеннен кейін, балқығаннан кейін бұның көбісін жойып, қайтадан жаңадан құру керек болады. Бұл әрине уақыт талап етеді. Ал азаптау фактілері бойынша кінәлілер жауапкершіліктен қашып құтыла алмайды. Парламент сенатының төрағасы азаматтарды азаптауға қатысқандардың барлығы міндетті түрде заң қатаңдығы бойынша жазаға тартылатындығын айтты. Қазақстанда заң бойынша азаптауға тыйым салынған. Мұндай қылмыс үшін 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған. Спикердің айтуынша, құқық қорғау органдары мен арнайы қызметтер қаңтар оқиғаларына қатысты тергеулерді жалғастырып жатыр. Бас прокуратура бұл мәселелерді бақылауда ұстап отыр. Бүгінде 170-ке жуық азаптау бойынша қылмыстық іс тергеліп жатыр. Жуық арада тәртіпсіздіктердің себеп-салдары нақты айтылатын болады, деді жоғары палата спикері. Все произошло организовано. Все это говорит о том, что это. Қасіретті қаңтар кезінде бейбіт халықтың шеруге шығуына әлеуметтік жағдай түрткі болды. Жылдар бойы қалыптасқан әлеуметтік теңсіздік, мардымсыз табыс, материалдық жағдайдың төмендігі жұртшылықтың наразылығын тудырды. Бүгінде халықтың тең жартысы 50-60 мың теңге көлемінде жалақы алады. Бағаның үнемі шарықтап бара жатқанын ескерсек, бұл өте аз. Қордаланған мәселе көп. Әскери антқа әрдайым әдал болу әрбір жауынгердің міндеті. Елдігімізді сақтап қана қоймай, күнделікті өмірде де ерлік танытып жүрген сарбаздар жетерлік. Мәселен, Ақтөбедегі 66-да 55 әскери бөлімінің жауынгері Рысқали Еңсепбаев 5 адамды өрттен құтқарған. Ол жауынгер кез келген уақытта көмекке дайын болу керек деп есептейді. Батырмен жүздесіп қайтқан тілшіміз баяндасын. Кезекті жұмыс күнінен кейін үйіне бет алған Рысқали Еңсепбаев екі қабатты баспананың жалын құшып қара қою түтінінің будақтағанын байқайды. Ойланбастан өртеніп жатқан пәтерге кіріп, егде жастағы екі азаматты алып шыққан. Тілсіз жаудың өршігенін ескеріп, екінші қабатта тұратын бір әйел мен оның екі бүлдіршінін терезе арқылы шығарған. Енді басты құндылығымыз адамның өмірі, өмірін арашалап алып қалу қолдан келгенше. Орада әскери міндет те бар, өзім азаматтық міндетім де бар, орада оны құтқару. Ойланып, қарап, оны бағдарлап тұратын уақыт болған жоқ. Антына адалдық танытып, көпшілікті сүйсіндірген сарбаз Ұлан Мырзабайда 66-55 әскери бөлімінен. Мен тебе один приказал, а мы тебе всем народом просим, брат. Не могу. Что тебе мешает? Мешает приказ. Қаңтардағы қақтығыста жас офицермен бірге қатардағы жауынгерлерде табандылық танытты. Василий Ларичев басынан ауыр жарақат алғанына қарамастан бүлікші топты тәртіпке шақырған. Бізге қарай тас атып түрлі заттар лақтыра бастады. Қою түтін мен газдан көз ашу мүмкін болмай кетті. Дегенмен орнымыздан тапжылмадық. Сол кезде басыма белгісіз заттың тигенін сездім. Одан кейінгісі еміс-еміс есімде. Қасымдағы жолдасыммен орын ауыстырғанымды білем. Жауынгер ерлігі елеусіз қалмады. Басын қатерге тіккен Василий Ларичев ішкі істер министрлігі атынан құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медалімен марапатталды. Мансұр Есқожин, Болат Молдағалиев, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.
Қазақстандықтары мемлекет башының жүйелі реформалары нәтиже берет деп үміттенет. Олар президентті қолдайды және жақын арада әлеуметтік теңсіздік пен жемқорлық жойылады, медицина мен білім сапасы артады деген сенімде. Мысалы, жемқорлыққа қарсы шығып жатыр да. Қазіргі көптеген адамдар тексеріп, бұрынғыдай емес, қазіргі не деп жатыр. Соны қуантады, өйткені жемқорлық болмаса, бізде көп нәрсе өзгереді. Бізде өйткені коррупция деген соңғы уақытта ауруға айналды. Соны бір құрықтаса қалғанын жетер деп ойлаймын. Жалпы жаңа саясатты қолдаймыз. Бизнесмендерді ақшаларын фонд жасап, соларға халыққа көмектесуге қолдаймын. Жиналған қор жиналады ғой әрқашан. Бірақ оның нақты баратын жері халыққа жұмсалатындай болу керек. Работники должны быть. Бізге техникалық мамандар керек, сондықтан балаларымыз оқу керек дегенін құптаймын. Себебі атомнан бастап роботтарды дайындауға дейін техникалық білім керек. Өскелен ұрпақтың болашағы тек техникамен байланысты. Мемлекеттік хатшы Ерлан Карин бүгін шетелде мамандарлы даярлау жөніндегі республикалық комиссияның отырысын өткізді. Онда болашақ бағдарламасын қайта бағдарлау жөніндегі президент тапсырмаларын орындау жайы талқыланды. Енді болашақ бойынша білім алушылар үшін техникалық мамандыққа басымдық беріледі. Осы бағытта білім алатын стипендиаттар қатары көбейіп, жоғары оқу орындар саны артады. Сондай-ақ 2022 жылы инженерлік, техникалық, медицина, мәдениет, туризм және спорт, бұқаралық ақпарат құралдары, ауыл шаруашылығы өнеркәсібі саласының қызметкерлері, мемлекеттік қызметшілер, ғалымдар, орта білім, техникалық және кәсіптік бағдар беру ұйымдарының мұғалімдері тағылымдамадан өтетін болады. Ерлан Карин бағдарламаны одан әрі жетілдіріп, оның тиімділігін арттыру жөнінде бірқатар тапсырма берді. 180 күндік мерзім аяқталған соң сұйытылған газ бағасы тағы қымбаттауы мүмкін. Себебі оны тұтыну нарығы өсіп жатыр. Бүгін бұл жайында бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы Серік Жұманғарин айтты. Бағаны қазіргі деңгейде ұстап тұру мүмкін емес. Сұранысқа сай газдың бағасының болашақта қандай мөлшерде боларын алдағы 2-3 ай көрсетеді. Қазіргі уақытта мысалы оңтүстік Қазақстанда көбейіп жатыр. Көлік иелері газға көшкен. Бұрын тек батыста еді, қазір оңтүстік Қазақстанда. Оның барлығы газдың бағасына, газдың тұтынуына әсер етіп отыр. Сол себепте қазір оны байқау керек, тенденцияны қарау керек, 2-3 айдан кейін белгілі болады. Утилизациялық ғалымның 50%-ке төмендеуі отандық көліктердің бағасына әсер етпейді. Қостанайдағы автозауыт басшылығы осындай пікірде. Себебі жергілікті конвейерлерден шыққан темір тұлпарлардың құнына утиль алым жоқ. Алдағы уақытта да қосылмайды. Осы ретте айта кетейік, биыл бұл автозауытта 110 мың көлік құрастыру жоспарланған. Ал жеңілдетілген автонесие бағдарламасы машина өндірісінің қарқынын 2 есеге дейін ұлғайтпақ. Біздің шығарылатын автокөліктің бағасына әсер етпейді. Ол сол бағамен қалынады. 100 миллиард теңге льготный автокредитованияға бөлінеді деді. Ол бізге өте жақсы көмек болады. Қазіргі уақытта біздің заводта жеткілікті көлік шығарылатын компоненттер бар. Келесі айдан бастап біз ол объемді үлкейтейік деп жатырмыз. Ендігі кезек стоп фейк айдарында. Әлеуметтік желіде тараған келесі жалған ақпарат автонесиелендіруге қатысты. Онда жеңілдік бағдарламасы арқылы құна 10 миллион теңгеге дейін көліктер ғана рәсімделеді деп жазылған. Мамандары бұл шындыққа жанаспайды дейді. Азаматтар өзінде қосымша қаражат болса, одан да қымбат көлікті алуына болады. Жалпы жеңілдік көлікке емес 10 миллион теңгеге дейінгі несие үшін қарастырылған екен. Сондай-ақ көліктің моделіне де шектеу жоқ. Тағы бір фейк жаңалық Қазақстанның аспанында қара түсті белгісіз шеңбер қалықтап тұр. Естіген жұртты шошытатын бұл ақпарат әрине фейк болып шықты. Әлеуметтік желіде тараған бұл көріністің біздің елге еш қатысы жоқ. Жазба осыдан 4-5 жыл бұрын Ресейдің Забайкальск өңірінде түсірілді. Ал шеңбердің өзі қарапайым түтін. Мамандары ол әдетте от шашудан кейін немесе үлкен мұржалы пеште жаққан оттың әсерінен қалыптасады дейді. Хабарымыз жалғастырайық. Өнерге үйір балалар. Павлодар қаласындағы мектептердің бірінде қыш өнері үйірмесі ашылды. Басты мақсат оқушылар арасында аталған өнерді дәріптеп, саз балшықтан қыш құмыраларды жасауға баулу. Үйірмеге қазірдің өзінде 20-дан астам ұл қыз жазылған. Қыш құмыра жасауға бұрынғы керамика цехының шеберлері тартылды. Мамандар бірнеше рет шеберлік сағаттарын өткізген соң жергілікті мектептер үйірме ашуды жөн көріпті.
это очень интересно и взрослым, и детям. Кыш өнеріне балалар да ересектер де қызығушылық танытады. Сондықтан бұл бағытты дамыту керек. Мақсатымызға қол жеткізу үшін мектеп қабырғасында үйірме аштық. Өзім Павлодарда болған қыш цехында жұмыс істегенмін. Енді жиналған тәжірибеммен бөлісуді жөн санадым. Ашаршылық пен зұлмат жылдарда Алжирдегі тұтқындардың бір бөлігін аман алып қалған қазақ әйелдерінің ерлігін елордалық суретші ерекше композициямен бейнеледі. Гүлмарал Тәтібаева Қысылтайың шақты көзімен көрген апа әжелеріміз тіккен құрақ көрпелерімен шапандарымен киіз үйді безендірген. Қылғалам шеберінің айтуынша бір-бірімен ұстасқан шапандар қазақ елінің бірлігі мен қонақжайлығын білдіреді. Ойталғау көрмесіне 90-нан аса шығарма қойылды. Әдісімен бағыты да әр алуан туындыларға ортақ дүние ұлы дала елінің мәдени құндылықтарын паш ету. Қолданатын материалдарым сол қапшық, қайының қабықтары, әйелдердің бір сабырлығын көрсеткім келді сол қайынмен. И осы бір 10 жылда жасаған жұмыстарын көбінесе осы қайынды қолданамын. Бүгінің бас жаңалықтары міне осылай қорытындыладық. Жаңалықтарымызды Хабар Ньюс YouTube каналымыздан да көре аласыздар. Келесі эфирде кездескенше. Хабар үзілмесін.